Z-ұрпақтары деп атайды. Олардың өмірін ғаламтор, гаджеттер және түрлі субмәдениеттер жаулап алған. Олардың ортасын әлеуметтік желілер жайлаған. 2000 жылдықтың балалары 90 жылдар басында технологияны болашағымыз деп ойлайтын еді. Ал олар көз ашқалы бері осыны көріп келеді. Мұндай қасиет 90-шы жылдардың ортасы мен жаңа мыңжылдықтың басында туылған буынға тән екен. Қара басының қамын ғана күйттейтін бұл толқынды миллениалдар немесе өзім деген ұрпақ деп атайды. Психологтар мен әлеуметтанушылардың бір тобы оларды болашақтың адамдары деп атаса, енді бірі осы тектес жастарды жалқау әрі өзімшіл деген пікір білдіреді. Изменился подход в воспитании детей. Сергей Скляр, балалар психологы. Бұл балаларға берілетін тәрбиенің өзгеруімен байланысты болуы мүмкін. 10 жыл бұрын ұстаздар мен психологтардың басым бөлігі баланы көшбасшылық қасиетке бейімдеген рас. Өкінішке орай, барлығы көшбасшы болуы мүмкін емес, қалғандары тасада қалып қояды. Сондай-ақ 80-ші жылдары дүние есігін ашқандардың бойында да осындай қасиеттер қалыптасқан екен. Десе де жаппай емес. Сарапшылардың айтуынша, бүгінгі жастардың бойында кірпияздық, эгоистік қасиеттер қалыптасқан. Заманауи жас ұрпақ дегеніміз кім? Бүгінгі өскелең жастардың тек аз бөлігі ғана шахмат пен тоғызқұмалақты жанына серік етеді. Кітап оқитындар саны да ат төбелінде екені жасырын емес. Олар бұрынғыда ойын алаңдарында емес, түрлі әлеуметтік желілерде кездесуді әдетке айналдырған. Әлеуметтанушылардың жүргізген зерттеулері бойынша жасөспірімдер комедиялық жанрдағы фильмдерді тамашалағанды ұнатады. Екінші орында атыс шабысқа толы триллер жанрындағы және қорқынышты кинолар, қиял ғажайып мелодрама және ғылыми танымдық кино туындылары үшінші орында. Арнайы жүргізілген зерттеу қорытындылары көрсеткенде адам бойына үрей мен қорқыныш ұялататын фильмдердің санасы толық қалыптаспаған балаға тигізетін ықпалы көп. Психологтардың сөзіне сенсек, көгілдір экрандағы зорлық-зомбылық пен зинақорлықты жеткіншектердің 50% ұнатпайтын болса, қалғаны бейтараптық танытады. Дәл осы бөлігі мамандардың алаңдаушылығын туғызуда. Для них это обыденное дело. Наталья Краснова, балалар психологы. Жас өспірімдер үшін бұл үйреншікті іс, яғни олар фильмдегі оқиғаларды қалыпты жайт ретінде қабылдайды. Соңғы кездері жеткіншектер арасында әлімжеттік жасау, әлсіздерді ұрып соғу, бейне камераға түсіру оқиғасы неліктен жиілеп кетті. Өйткені бұл әрекет арқылы олар атыс шабысқа толы киноларды тамашалап қана қоймай, өздері де қатысқысы келетіндігін айғақтайды. Дакфейс немесе үйрегерін. Бүгінде әрбір екінші қыз бала ерінін созып суретке түсуді әдетке айналдырды. Ал соңғы кездері ерін шүйіру әдеті ерлерге де тән бола бастаған. Болжамдарға сенсек, келесі жылдан бастап әлеуметтік желілерде осы тектес суреттер жаппай көбеймек. Бүгінде іш киім мен әдемі мүсін көрсету үшін суретке түсетін үрдіс пайда болды. Әлеуметтік желідегі жинаған лайк санына қарап, олардың санасында мен сәнді әрі әдемі екемін деген ой қалыптасады. Әрине, бұл өз кезегінде өзін-өзі бағалау деңгейі төмен екенін, сенімсіздік және өзге де мәселелер бар екендігінен хабар береді. Растамандар, ванильдіктер, готтар. Қазіргі жасөспірімдердің субмәдениетін ары қарай жалғастыра беруге болады. Бірі жақсылыққа сенеді және барша адамзатты жақсы көреді. Қалғандары депрессияға қарсы күреске шақырады. Фотоаппараттан айырылмайды және көп қабатты үйлердің төбесіне шығып алып армандайды. Любая субкультура, молодежная. Жастар арасындағы кез келген субмәдениет өз көзқарасы, жеке танымын аңғарту немесе қандай да бір нәрсеге қарсылық ретінде пайдаланылады. Не надо особых талантов, не надо. Анастасия Коншина, отбасылық психолог. Бұл топқа кіру үшін аса талантты немесе дарынды болуың маңызды емес. Бар болғаны аталмыш субмәдениет түрінің сыртқы формасы мен танымын қабылдасаң болғаны. Ынта ықыласың болса, әрмен қарай қарым-қатынас жасап, сіңісіп кетесің. Ол тек дос болып қана қойған жоқ. Сонымен ЕМА немесе готтардың санын да көбейтті. Осы әрекеті арқылы жеке тұлға болудан қашып, тобыр қатарына өтті.
Түрлі заманауи субмәдениеттерге еліктеп солықтаған жастардың сыртқы келбеттері де түрлі болып келеді. Мәселен, жаны нәзік жастар күлгін қызыл түске және ретро фотоаппараттарға құмар болып келеді. Ал хипстерлер қара түсті көзілдірік, тар балақты шалбар мен спорттық аяқ киімдер киюді ұнатады. Эфиопияның үш түсті туын, дредтер және ашық түсті киім киетін растамандар ұнатады екен. Шетелдік поп жұлдыздар мен субмәдениетке жастардың барлығы бірдей үйір емес. Еуропалық оқымыстылардың пікірінше бүгінгі ұрпақ өзге нәрселерге қызығады. Неміс жастарының ойынша мінсіз еркек бұл зиялы, күшті және тартымды адам. Жасөспірім өз кумирі ретінде бірінші орынға спортшыларды, екінші әкесін, ал үшінші орынға поп жұлдыздарды қояды екен. Жаңа заманның ұрпағы айналысатын сүйіктісі бар адамдар. Алайда аға буын өкілдері мұны шынайы қабылдай бермейді. Себебі олардың кезіндегі құндылықтар бүгінде маңызын жойған. Психологтар жасөспірімнің қызығушылығы мен талабына түсіністікпен қарап, қолдау көрсету қажет екендігін алға тартады. Алдыңғы толқын, яғни ата-аналарымыз мереке сайын бір дастархан басында жиналған сәттерде отбасылық құндылықтар туралы әлі күнге дейін айтып келеді. Бүгінгі жастар алдындағы асын апыл-ғұпыл ішіп тезірек кетуге дағдыланған. Бұған ата-аналардың өздері кінәлі. Олардың балаларын сұрайтын жалғыз сұрағы: «Сен сабағыңды орындадың ба?» Жауап алғаннан кейін әкесі компьютермен әуреленсе, анасы теледидарға телміреді. Сарапшылар өскелең ұрпақ тәрбиесі мен олардың мәселелеріне жіті көңіл бөлу қажеттігін алға тартады. Бүгінде еліміздегі жастар саясаты мен тек қана білім және ғылым министрлігі ғана айналыспайды. Бұл бағытта өзге де билік орындары мен қоғамдық ұйымдар жұмыс атқарады. Жауаптылардың пікірінше, жеткіншектер бір-бірімен тек қана ғаламторда ғана қарым-қатынас жасаумен шектелмеуі тиіс. Жастар уақытының басым бөлігін түрлі білім беру орталықтары, дене шынықтыру залдарында өткізуі тиіс. Осыған орай елімізде қажет арнайы инфрақұрылымдық жүйе қалыптастыру бойынша жұмыстар атқарылуда. Бұл тек қалада емес, ауылдық елді мекендерде де жүзеге аспақ. 10 жастағы Альбинаның күнделікті түзілген кестесінде әр сағаты бос емес. Би үйірмесіне қатысып, вокалдан арнайы тәлім алып жүр. Сондай-ақ күнделікті сабағын орындап қана қоймай, құрбыларымен ойнауға да уақыт табады. Фортепианода ойнаймын, биде билеймін, ал бос уақытымда сурет салумен және ермек саздан мүсіндер жасаумен айналысамын. Егер де еш нәрсемен айналыспай, бос жүрсең күйзеліске ұшырайсың. Арманындағы әлемнен адасқандай күй кешесің. Альбина есейгенде әнші немесе музыкант болуды мақсат тұтпайды. Ол мал дәрігері маманы болуды көздейді. Әрине, мектеп жасындағы жеткіншектің есейгенге дейін арманы сан құбылуы мүмкін. Десек те қатарластарының көбі одан сабақ, яғни үлгі алуы тиіс екені рас. Жануарларды өте қатты жақсы көрем. Оларды түрлі аурулардан айықтырып, өмірлерін сақтап қалуға өз үлесімді қоссам деп ойлаймын. Жуырда мектеп оқушылары арасында жүргізілген сауалнама нәтижесі кейбір сарапшылардың пікірімен дөп келеді. Яғни бүгінгі өскелең ұрпақ арасында еңбек етуге қыры жоқтар саны басым болып тұр. Жеткіншектердің көпшілігі қаржы саласында және мемлекеттік қызметте жұмыс істеуді армандайды. Шетелдік сарапшылардың жүргізген сауалнамалары бойынша мектеп оқушыларының 36% ірі компанияларда жұмыс істеуді қалайды. 20% басшылық қызметті армандаса, респонденттердің 17% компанияларда бағдарламалық оқытудың болғанын көздейді. Сонымен қатар мектеп түлектерінің 10% жұмыс орнында ынтымақты ұжым, еркін кесе және әлеуметтік кепілдіктердің болуына назар аударады. 90-шы жылдардың ортасында туылғандар 100 жасқа дейін өмір сүре алады. Ғалымдар осындай пікірге келді. Себебі бүгінде жаңа технологиялар қарқынды дамып келеді. Және жақын арада адам баласы жеңе алмаған ауыр аурулар емделетін болады. Дей тұрғанмен 21-ші ғасырдың ұрпақтары Z емес, альфа деп есептеледі. Бұл 2010-шы жылдан кейін туылған балалар. Демографтар бұл жасөспірімдердің көбінесе позитивті, азы ғана агрессиялы болатынына сенімді.